Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін асқа видео шақыру жасап үйрететін боламын. Менің каналыма міндетті түрде тіркеліп алыңыздар. Және де видеома лайк басуды ұмытпаңыздар. Ең бірінші CapCut'қа кіреміз, сосын менде дайын шаблон бар. Соны таңдаймыз. Дайын шаблонды алу үшін менің каналыма тіркеліп, комментарияға тіркелдім. Тегін шаблон десеңіздер, осы шаблонды сіздерге сыйлыққа беремін. Осындай әдемі шаблон өстіп қозғалады, кәдімгідей видео. CapCut деген жазуды алып тастаймыз. Және де осы шаблонды ұзартамыз. Өткені бұл жерде 20 секунд қана. Ол үшін үстін басамыз да, астындағы функцияларды жылжытамыз. Сөйтіп копировать деген кнопканы басып копировать етеміз. Неке 42 секунд болды. Бізге жетіп қалады. Енді уже текстімізді жазып бастаймыз. Ол үшін текст деген функцияға кіреміз. Добавить текст басамыз. Ең бірінші асқа шақыру деп жазамыз осы жерде. Асқа шақыру деп жаздық. Енді шрифт таңдаймыз. Ол үшін стиль деген батырманы басамыз. Сосын шрифт деген басамыз да импортировать шрифт дегенге кіреміз. Осы жерде өзіңіздің басып алған шрифттарыңыз тұрады. Қалай шрифтті басу керек, видео менің каналымда бар, қарасаңыздар болады. Осы шрифтті таңдадым мен, және де цветін осындай ақ қылып қалдырамын, өйткені фонға әдемі үйлесіп тұрған сияқты маған. Қара болса, басқа цвет болса, ондай ашпай қалатын сияқты. Жаздық, енді кішкене ұзартамыз асқа шақыру деген текстімізді, және де анимация қосамыз. Ол үшін үстін басамыз жаңа текстін. Анимацияға кіреміз. Анимацияны уже барлықтарыңыз менің видеоларымды көріп біліп алған шығарсыздар. Сонда да көрсетейін. Маған осы ең соңындағы тип 1, тип 2 дегендер ұнайды. Анимациялар басынан соларды қолданамын. Осы екіншінің таңдаймын. 1,5 секундқа қойдым. Енді выводқа кіремін да, тоже соны таңдаймын да, тоже 1,5 секундқа қоямын. Және де қойғаннан кейін міндетті түрде осылай тексеріп аламыз, қалай болатын сияқты осы. Енді келесі жаңа основной текст жазамыз. Основной текстті клиенттен сұрасаңыздар болады, қалай жазамын деп білмей жатсаңыз, или немесе YouTube каналға кіріп, YouTube каналдан асқа шақыру десеңіз, неше түрлі видео шығады, сол жерден қарап алсаңыздар болады. Сол жерде неше түрлі тексттер болады. Мысалға, бірінші тұрған видеоны таңдадық делік, енді жылжытып, қалай жазғанын қазір текстін қарап аламыз. Паузаға қойып қараймыз. Неке, сіздерді ардақты әкеміз осылай өмірден озғанына 1 жыл еске алу, туға дастарханына шақырамыз деп жазып қойыпты. Енді бізде солай жазамыз жаңа. Құрметті қонақтар, құрметті туыстар, ағайындар, не деп жазылып тұр, тура солай көшіріп аламыз. Кейбір клиенттер болады, осылай жаз, өйстіп жаз, осылай жаз деп бәрін айтып береді. Текстін жазып, тура солай жазсаңыздар да болады. Енді өздеріңіз опытқа қарай уже үйрене бересіздер. Мен текстті осы сары рамканың ортасына қойып жатырмын. Әдейі қатты үлкейтіп жатқан жоқпын. Мешіттің, кітаптың, Құран кітаптың үстіне шықпасын деп, осы ортасында тұрған әдемі болатын сияқты. Және де бұғанда анимация береміз. Өзіңізге ұнаған анимацияны қойсаңыз болады, өзіңіз постоянно пайдаланып жүрген. Мен бір любой анимацияны қоя салайын, уақытты көп алмайтында, сіздер өздеріңіз қалаған, ұнаған қойсаңыздар болады.
міндетті түрде тексеріп аламыз және де жазуымыздың жаңағы уақытын ұзартамыз. Оқуға мүмкіндік болатындай. Тексеріп аламыз осылай. Еще бұл основной текстте шрифтіміз асқа шақыру деген бастапқы шрифтпен бірдей болып кетті. Сондықтан басқа шрифт таңдағандарыңыз дұрыс болады. Басындағы шрифт басқа, одан кейінгі ішіндегі основной шрифт басқа болса, тоже әдем болады. Сөйтіп істеуге кеңес беремін сіздерге. Мына жерде мен өзгерттім осы шрифтке. Солай барлық ішіндегі текстті өзгертіп шығамыз. Енді ютубтағы жаңа ашып қойған шаблонымызды қараймыз да, жаңағы тағы келесі текстімізді қараймыз. И тура солай жазып шығамыз. Сіздерді әкеміз деп атын қалдыра салайық. Просто пример ретінде көрсетіп жатырмын ғой. Осылай асқа шақырамыз деп. Осылай жазып шықсаңыздар болады. Болмаса, бағана айтып кеткендей, клиент қалай дейді, солай жазып берсеңіздер де болады. Текстімізді сары рамканың ішіне мінекей орналастырдық. Енді жаңағы уақытын ұзартамыз міндетті түрде. Бұл енді кішкене үлкен болу керек уақыты, өткені основной текст қой оқитын. И, как всегда, анимация қоямыз. Міндетті түрде тексеріп шығамыз, анимациясы дұрыс болды ма, оқуға қалай үлгере ма адамдар деген сияқты сөйтіп тексереміз. Енді келесі ол мекен-жай, уақыты, жаңа сурет болса сурет қою керек, оның бәрін жарғырды білесіздер. Ол жерге тоқтамай-ақ қояйын, уақытты көп алып, оны өздеріңіз жазып аласыздар. Егер де мына 40 секунд видеоңыз аз болып жатса, жаңа сурет қосып, тағы бір өлең шумақтарын қосқызып жатады клиенттер, ол кезде бағанағыдай көрсеткендей видеоның үстін басып тағы да копировать дейсіздер. Егер ол ұзақ болып кетіп жатса, просто жылжытып қысқарта салсаңыз болады, болмаса обрезать деп қысқартып салсаңыздар да болады. Оның бәрін білетін шығарсыздар, тоқтамай-ақ қояйын. Осы видеом пайдалы болды деп ойлаймын. Менің каналыма тіркеліп, видеома лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Тегін шаблонды сіздерге сыйлыққа беремін. Қош сау болыңыздар.